Қазақстанның бірнеше дизайнері сәнді киім жиынтықтарын Парижде паш етті. Бұл шара Франциядағы елшілігіміз ұйымдастырған Қазақстанның күзгі мәдени маусымы бағдарламасына енді. Дефилеге мода саласының сыншылары мен кәсіпқойлары қатысты, сәнді киім үлгілерін көрсетумен қатар біздің кутюрье кеш қонақтарына елімізге виртуалды экскурсия өткізген. Қазақстан елшілігі бір кеште сәнді киім алаңын айналды. Моданың астанасы саналатын Парижде өз жиынтығын көрсету кез келген дизайнер үшін үлкен сын. Десек те, байқауға қатысушылар батыл қадам жасады. Төрт жиындық түгелмен дәстүрлі қазақ мәдениетіне негізделген. Жұртқа ұнағаны да осы ерекшелігі. Үзілістерді өнерпаздар ұлттық билерімізді орындады. Сондай ақ қонақтарды елімізге виртуалды экскурсия жасауға шақырды. Ұйымдастырушылар сән әлем арқылы өз еліміздің танымалдылығын арттырамыз деп сенеді. Бүгін бізге ұсынылған мода Еуропа жұртшылығы үшін қызық. Күнделікті тұрмыста киюге болатын өте ерекше екі көйлек көзіме түсті. Қалған киімде өте әдемі. Түсі жұмсақ, бояулары ашық, мұның бәрі тарихты еске салады. Байқауға қатысқаныма өте ризамын. Өйткені өзім үшін жоғары деңгейдегі дизайнерлерді көрдім. Әрқайсының жеке мәнері бар. Көйлектері, шалбарлары мен аяқ киімдерінің пішіні, матасы, әшекейлері мен аксессуарлары жоғары сапалы. Қалпақтары да. Мәлика Үсіпова, Елза Қалиева, Гүлзира Темірғалиева, Жұлдыз Құспанова осы байқаудың дизайнерлері, кәсібін өрлеткен іскер әйелдер. Дефиленің тағы бір мақсаты табысты қазақстандық әйелдің кейпін көрсету еді. Я предложила своей дочери, она у нас мечтается дизайнером. Дизайнер болуды армандайтын қызыма өз жиынтығын суретке салуды ұсындым. Ол шабыттанып бір түннің ішінде салып берді. Оны жаз бойы тіктік, бүгін оны қонақтарға көрсеттік. Өте көп жыл сөз естігеннен кейін көңіліміз көтеріліп, осы жұмысымызды жалғастырғымыз келеді. Жұрт жақынырақ танысып, ынтымақтастық орнатқысы келгенін көрдік. Сол себептен қазақстандық дизайнерлердің болашағы бар деп ойлаймын. Қазақстандық дизайнерлердің дефилесі Париж көрермендерінің көңілінен шықты. Ал мода саласының кәсіпқойлары бірлесіп жұмыс істеуге ынталы. Қорған Төреғожа, Әлия Сыздықова, Бекхан Тепсаев, Хабар 24, Париж, Франция.